28 маусым баспасөз және байланыс қызметкерлерінің күні. Қазақстан Республикасы президентінің 1997 жылы 28 маусым баспасөз қызметкерлерінің күні журналистердің, баспагерлермен, полиграфистердің кәсіптік мерекесі деп жариялансын деген жарлығы шықты. Содан соңғы 21 жылдан бері қолына қалам ұстап қоғамда орын алып жатқан оқиғаларды қалт жібермей, дер кезінде жаңалықты жария ететін журналистер қауымы төл мерекелерін атап өтуде. Ақмола облысы аумағында бүгінде 97 бұқаралық ақпарат құралы жұмыс істеп тұр. Оның ішінде 6 газет пен 15 журнал, электронды 17 телеарна, кабелді телеарна операторлар мен ақпараттық агенттіктер бар. Өңірде республикалық бұқаралық ақпарат құралдарының 19 тілшісі еңбек етуде. Телеарна грек тілінен аударғанда алыс, ал видео латын тілінен аударғанда көремін дегенді білдіреді. Қазақстан телерадио корпорациясы акционерлік қоғамының Ақмола облыстық филиалы 1999 жылы құрылды. 4 қазан күні НТВ телеарнасы арқылы алғаш рет 1 сағаттық хабар таратты. Өзіңіз білесіз, эфирдің қаншалықты қиындық екенін, бұл ұжымдық командалық жұмыс екенін білесіз. Сол бетте өте көп қиын кезеңдерді бастан өткердік. Ең бірінші алатын болсақ, журналисті аяғы азықтандырады дейміз. Сондай бір ұғым бар. Бұл кезде бізде жаңағы техникалық құралдарда болған жоқ. Бар болғаны екі камера, оның өзі кассетамен жазылатын камера болатын. Біреуін жаңағы бір сағаттық эфир кезіндегі жаңалықтарға қойып қоятын болсақ, бір камераменен сол бір сағаттық эфирді жазу мүмкіндігі болды. Деген жеріне жету үшін көлік қамтамасыз етілуі керек. Қазір өзіңіз білесіз, бізде 7-8 техника бар. Әр журналистке, екі журналистке бір көліктен келеді деп айтсақ болады. Ол кезде бір ақ қана көлік болатын. Бүгінгі күні телеарна 17 сағат хабар таратады. Тәулігіне 6 рет жаңалықтар топтамасы жарық көреді. 37 бағдарлама көрсетіледі. Телеарнаның техникалық жабдықталуы уақыт ағымына сай жыл озған сайын жақсарып келеді. Ең бірінші атап өтетін болсақ, 2018 жылы 14 сағаттан 17 сағатқа дейін эфир тарату уақыты ұзартылды. Бұл дегеніміз көрермен алдындағы жауапкершілікті артып отырған дүние. Сондай-ақ, екіміне жақында ғана Көкшетау телеарнасының хабар тарату жүйесі аналогтық жүйеден, яғни HD форматқа ауысып отыр. Бұл бүгінгі заман талабы, яғни әлемдік телерадио саласындағы үлкен жетістік деп біз айта аламыз. Сондай-ақ, техникалық жарақтандыру жөнімен үлкен жаңа жұмыстар қолға алынып отыр. Бірінші кезекте биылдың өзінде 28 миллион теңгеге, яғни жаңа хабарды автоматтандыру, яғни эфирлік жүйені автоматтандыру үшін жаңа құрылғылар алынып отыр. Көкше телеарнасының Ақмола облысы аумағында болып жатқан түрлі оқиға, жаңалықтарды бейне камераға түсіріп, монтаждап көрерменді құлағдар етіп отырғанына міне 19 жыл. Бірталай буынды тәрбиелеп, білікті маман етіп шығуына үлкен үлес қосқан аға апаларымыз әлі күнге дейін кейінгі толқынға ағалық ақыл кеңестерін беруде. Қандай коллективіміз тату болды, сондай қызықты болды. Кешкі сағат 8-де біздің неміз басталады, хабар. 8-ден түнгі сағат 1-ге дейін жұмыста боламыз. 15 минут эфирға шығамыз, қалғаны қонақтар болады. Концертке келіп, әртістер концерт беріп кетеді. Выступающий енді қонақтар болады, одан кино көрсетеміз. Кино біттіп, ананың ішін жауып, сөйтіп барып сағат 1-де шығамыз. Автобусымыз бар, сонымен каждыйымыз үйімізге дейін таратып әкеп тастап отыратын. Сөйтіп жұмыс істедік сондай азаматтармен, азаматшалармен. Өзі мені ардагер деп, сол облыстық телевидениенің ішінде менің суретімді іліп қойып, әлі күні бүгінге дейін суретім ілулі тұр. Мен оған өте ризамын. Көкше телеарнасында бүгінде 90-ға жуық адам еңбек етеді. Әрқайсының өзіне жүктелген міндеті, алдына қойған мақсаты бар. Менің осы Көкше телеарнасында жұмыс істеп жатқаныма биыл 2,5 жылдай уақыт болды. Осы уақыттың ішінде осы журналистиканың қыр-сырын терең түгелдей меңгердім деп айта алмасам да, бірақ көп деген өзіме тәжірибе жинақтадым деп айта аламын. Өйткені бұл телеарна ұстахана деп айта аламын, журналистерді дайындайды. Өйткені біз осы облыстың аумағында өтіп жатқан кез келген жаңалықтарды, оқиғаларды, маңызды ақпараттардың барлығын түгелдей көрермендердің назарына уақытында жылдам, сапалы, түсінікті етіп жеткізу біздің міндетіміз болғандықтан, осы уақыттың ішінде мен сондай дәрежеде ақпарат беруге төселдім деп айта аламын. Ол әрине тек қана менің еңбегім емес, осы жерде еңбек қызмет етіп жатқан әрбір
қызметкерлердің бірлескен жұмысының нәтижесінде. Телеарнаның қызметі, мен әрдайым айтып жүрем, бір адамның еңбегінен тұрмайды. Мұнда кадрдың сыртында қаншама адамның еңбегі бар. Оператор, монтаж, дыбыс режиссерларымыз бар. Барлығының еңбегі бірлескен. Нәтижесінде көрерменге сапалы дүние ұсыну біздің мақсатымыз. Бүгінгі қоғамның өзекті әрі шынайы ақпаратқа деген талғамы өте жоғары. Оқиғалардың қалың легіндегі ақиқатты дөп басып, дүйім жұртқа шындықтың бетін ашатын бірден-бір дәнекер ол әрине телеарна. День журналистики – это не только профессиональный праздник. Журналистер күні меніңше тек бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің мерекесі емес. Бұл халықтың мерекесі. Өйткені бүгінгі қоғамда ақпаратсыз елестету мүмкін емес. Телеарнада алдымен оператор, редактор командасы жұмыс істейді. Одан соң монтажшы, дыбыс режиссері, содан кейін барып диктордың жұмысы басталады. Бұл жерде де кәсіби мамандардан құрылған үлкен команда жұмыс істейді. Ол гример, жарық қоюшы, декоратор, сурдоаудармашы, режиссер, студия операторы, тағы басқалары. Тікелей эфирге шығу оңай емес. Бастысы команда ұйымдасқан түрде еңбек ету керек. Техника болғасын оның тоқтап не бұзылып қалатын кездері де болады. Сол кезде техникалық бөлім мамандары бірден іске кіріседі. Осы уақыт аралығында облыстық арнадан бірталай буын өсіп, телеарнада шыңдалып, бүгінде республиканың белді ақпарат көздерінде еңбек етіп жүрген әріптестеріміз өте көп. Жалпы журналистика саласы бұл оңай сала емес. Қиындығымен қызығы қатар жүретін сала. Сонда да журналист өзіне жүктелген міндетті абыроймен атқаруға, елдің мұңын мінбірдегілерге жеткізуге, халықтың мәселесі болса, соны шешуге барынша атсалысуға тырысады. Мәселен, журналистің өз басында баспанасы болмауы мүмкін, бірақ ол жұртта пәтері болса екен, жұртта үй болса екен деп, соған соның мәселесін күйзеп жүреді, соның мәселені қаузайды. Өзінің басында да жетіп артылатын көптеген проблемалар болуы мүмкін, бірақ сонда да оған қарамастан елдің жоғын жоқтап, мұңын жоғары жақтарға жеткізуге тырысады. Ал осы бір жылына бір келетін мереке, бұл бір журналистер үшін бір марқайып қалатын сәт. Осы сәтте, осы уақытта барлығы журналистерді марапаттап, бір өзінің еңбегінің елініп жатқандығын, еңбегін ел көріп жатқандығын бір байқайды, соны сезінеді. Сондықтан барша тілшілік қауымын журналистерді төл мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймын. Жазарларыңыз көп болсын, қаламдарыңыз мұқалмасын. Журналист қоғамдық ақпараттық саланың қызметкері, ол жаңалықты халыққа таратушы, яғни редакция жұмысында бірінші ұйымдастырушылық, екінші мәтін жазу, үшінші шығармашылық пен айналысады. Бұл үшін оған білім мен қабілет керек. Қандай оқиғаны болсын, тапқырлық пен сенімді түрде көз жеткізіп жаза білуде үлкен өнер. Ол заман, уақыт ағымын жақсы түсінуі тиіс. Әрине, журналистиканың жауапкершілігі өте жоғары. Бұл журналистикаға келу үшін адамның ең алдымен мамандыққа деген қызығушылық болу керек. Қызығушылық болған жерде ғана нақты нәтижелер шығарыламыз. Журналистің бойында шыдамдылық ең біріншіден. Төзімділік, кез келген жағдайда жұмыс істей береміз. Біз өйткені қысқа да суықтың ауа райының мезгіліне қарамастан біз жұмыс істейміз. Сондай жағдайдың барлығына шыдамдылықпен керек. Содан кейін екінші қасиет әрине көре білу, ақпаратты тани білу. Және оны түсінікті, ұғынықты етіп көрерменге жеткізу. Біздің бойымыздағы болуы тиіс қасиеттер осы. Әр мамандықтың өз қызығы мен қиындығы болады. Жаһаннан жаңалық жинап, оның шыңайлығын зерттеп, көрерменнің көңілінен шығатын хабарды дайындау әрине оңай жұмыс емес. Десе де, өз ісіне деген сүйіспеншілікпен табанды еңбекті талап ететін мамандықты таңдап, сол саланың ауыртпалығын арқалаймын дейтін жас мамандар да өте көп. Менің жұмысым бейнемонтаждау. Ең алғашында біз жаңалықтарға сюжеттер жасаймыз. Оның бәрі редактордың қолынан өтеді, редактор бізге текст дайына келеді, оператордың видеосы. Сосын соны монтаждап эфирға жүреміз. Одан бөлек бізде передача программа бар. Соларды жасаймыз. Оның өзінің әр графикі бар. Сол график бойынша редакторлар бізге келіп монтаж жасайды. Бұл монтаждаудың өзінің де бір шығармашылығы бар. Бұнда жай ғана монтаждау емес, компьютерді ғана білу емес, бұл жағынан креативімді болу керек. Оған қоса бір өзінің былайша айтқанда талантында болу керек. Монтаждау жағынан кішкене біліктілігің болу керек.
сосын мынау видеоны текстпен орында-орнына қою деген оныңыз да оңай жұмыс емес деп ойлаймын. Телеарнада түсіріліп монтаждалған дайын өнім жоғары сапада цифрланған спутниктік жүйе арқылы облыстың республиканың әр түкпіріне Қазтелерадио акционерлік қоғамының техникалық мүмкіндіктері арқылы таратылады. Яғни телеарнадағы хабарды көрерменге дыбыс видеосының анық әрі таза болуы аталған мекеменің міндеті. Внедрение цифрового эфирного 2011 жылдан бері жұмыс істеп тұрған мекеме телеарна өнімін цифрландырылған спутниктік жүйелер арқылы сапалы көрсетумен айналысады. Облыс бойынша 200-ден аса адам еңбек етеді. Мамандар шетелдерде білім алған, тәжірибе жинап келген білікті кадрлар. Озық технологияны елімізге енгізіп, оны қолданысқа жіберу өте жауапты жұмыс. Облыс аумағында 4 телевизиялық цифрлық станция бар. Ол Көкшетау, Астана, Щучинск қалалары мен Зеленый Борда орналасқан. Қазір тағы бірқатар аудандарда станция құрылысы жүргізілуде. Келер жылы да бірнеше станциялар салынады. Осылайша біз цифрланған спутниктік жүйелер арқылы хабар таратуды 98%-ға жеткіземіз. Тұмар Бабасанова Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің 3-ші курс студенті. Бүгінде Көкше телеарнасында тәжірибе жинақтап жүр. Өзім журналистиканы өз қалауыммен қазақ тілі әдебиет пәнін сүйіп оқып, сол журналистикаға түстім. Қазір кезде 3-ші апта тәжірибе өтіп жатырмын. Маған өте ұнайды осы жерде өткен жаңағы мол тәжірибе жинап қайтам деген үлкен сенімдемін. Жаңалықтардың түсірілімдеріне барам, жаңалықтар жазам, сюжет жазам, сонымен қатар рубрикалар дайындаймын. Ең бастысы журналистика мамандығына ең керек қасиет ол шапшаңдық, жылдамдық. Кез келген телеарнаның ортақ ерекшелігі алыс жақын, күн түн демей еліміздің әр түкпірінен шынайы ақпарат жинау, экран сыртындағы үзіліссіз қарбалас, қайнаған өмір ішінде жүріп күн сайын қызыққа толы оқиғаларды жиі орын алып жатады. Тележурналистика өзі бір әлем, бұл ұжымдық жұмыс. Мысалы, командировкаға сапарға шығасың, таңертең ерте шығасың, өйткені бұл жарты республика ғой, Ақмола облысы. Бір жерімен бір жерге, мысалы, Есілге дейін 500, Қорғалжынға дейін тағы 400 элемент осылай ерте шығасың. Кейде ұйқылы ояу, мысалы, жүргізушіде ұйқылы ояу, операторда ұйқылы ояу, мең-зең болып келесің. Сол сәттерде кейде, мысалы, бір не кассетаңды, не микрофонды ұмытып кететін сәттер болады. Осы телевидение ашылған 92 жылдарда біз мына Қызылту ауданында іссапарға шықтық. Таңертең сағат 5-те шықтық. Ол кезде жаңадан тағайындалып жатқан Әбітанов деген әкім болатын, бұрын совхоз директоры болған. Сол кісімен келісіп, енді сіз туралы егін орағы жақында, осы жалпы Қызылту ауданында биылғы жылы қанша егін орылады, сол туралы сізді жазып аламыз, содан кейін барып шаруашылықтар алайын деп келісіп қойғанбыз. Келдік, күтіп отыр екен, кабинетіне кіріп, әңгімелесіп, бір шенек шайым ішті сұрап, енді жазайық десек, кассета жоқ, ол кезде БХС деген кассета. Кассетаны ұмытылып қойыппыз. Енді не істейміз? Ана кісі бізге қарайды, біз ол кісіге қараймыз. Сосын айттық, енді кешіресіздер, осылай бізде осындай 400 кассета, соны ұмытып кетіп, біз енді не істейміз, біз не отырмыз. Ойланып ойланып отырып, темекі шегіп алды, айтты жігіттер. Кеше ғана осында бір жігіттің тойы болып еді, соған мені шақырған, сонда біреулер түсіп жүрген осындай, сондай бірдеме түсін сұрастырайшы, біз бандасып тұрып, расында да бұл кейс кассеті. Соған ана жігітті бірақ көңіл жігіті екен, енді осы жігіттер алыстан келді ғой, ағаларымыз телевидениені сыйлайтын жігіт екен, содан барып өз түсірген тойының кассетасын беріп, біз соның басынан аяғына дейін қойып, әкісін жазып алдық, тағы 300-400 жазып, солай қызылды отырды, осындай жағдай болды. Өз шығармашылық арқылы қоғамға да адамға да қызмет ететін ешқашан қателесуге болмайтын қашанда жаңаның жаңалықтың жақтаушысы қолдаушысы бола алатын осы бір кәсібиелерінің кадр сыртындағы қайнаған өмірі көрерменге қашанда қызық. Жаңалықтың жаршысы журналист болу оңай емес. Ол үшін еліне адал қызмет ететін қоғам қайраткері, белсенді сауатты жазып сөйлей алатын дикциясы анық, ой өрісі мен талдау қабілеті дамыған, ақпарат көздерімен жұмыс істей алатын шығармашылық иесі болу керек. Ендеше осы саланың төңірегінде жүрген сөз, қоғам және ар жауапкершілігін арқалаған мамандық иелерін төл мерекесімен құттықтаймыз. Өз оқырмандарыңыз бен көрермендеріңіздің, тыңдаушыларыңыздың таңдаулысы болып қала берулеріңізді тілейміз. Қашанда санасы сергек, сұрағы сан алуан, шұғыл ақпараттармен қаруланған 4-ші билік өкілдеріне шығармашылық шабыттар, келелі де келісті бастамалар тілейміз. Төл мерекелеріңіз құтты болсын!